қытай билігі бірін төрт жылға соттап енді бірін конслагерге жауып жазасын өтеп шықса да паспортын қолына бермей Қазағыстанда тұратын жолдасын зар жылатып отыруы қытайдың тым чектен шыққанның белгісі шинжаңның іле облысы тарбағатай аймағы Саван ауданынан әкім орынбасары болып істеп жүрген қаһарман ақман неге төрт жылға сотталады ол қытай үшін жанын салып қызметін етті биліктің айтқан не кеткен жоқ оның бар жазағы қазақ қазақ мешітіне қол үшін беруі қаһарман Ақманың туған анасы қазиза мен туған қарындасы қали күлбақыт қазақстанда тұрады қаһарман ақман ауру қара шашы ақ жабағы болып ағарған топ толық жігіт ырғайдай болып азып кеткен ол түрме қарын көтеретін жағдайда емес оның анасы қазиза мен қарындасы күлбақыт қаһарман ақманның үлкейтілген көт көтеріп әлеуметтік желіне шулатып ғалам назарын өздеріне аударып зар еңіреп жылап жүр ал қытайдың іле алтай емағы, алтай қаласы әбитан қаласы аққұдық құстағында тұратын ерболат олы, бір жыл әгірде, бір жыл үй отырып бәрінде аяқтап босап мен қытайдың ауылдық шабармандары ерболат құсманұлының паспортын тарты барып, қолына бермей отыр бір бірнеше күннен бергі қабырға қарағанда ерболат құсманұлын ауыл шабармандары алып кеткен Оң күннен асты еш дерек жоқ қол телефоні өшірілді осыған қарап қатты күмәнданған зайсаңда тұратын ерболат құсыманның жолдасы алтынай қызы. Әлеметтік жел арқылы жалпақ әлемнен араса сұрап зар жылап келеді қытай билігі біздің қазақтарды неге жылатып отыр қазақ қытайға жау ма бұл қытай билігінің тым шыққанының белгісі егер қытайда ес болса қазаққа тиіспеген болар еді себебі қазақстан қытайдың батысқа шығар қақпа Қақпасына орналасқан қазақ елі қытайға ашуланса қытай үшін зиян сондықтан қытай қазақ елінің тілін тауып қазаққа оң көзбен қарап өзіндегі жасықсыз қамауда тұрған қазақтарды түгел босатқаны жөн әйтпесе қытай қазақтан түбі зиян тартуы мүмкін өйткені қазақ қазір тәуелсіз ел қазақтың терезесі ғаламшарда барлық елмен тең қазақтың бүтін қаламда өз орны бар қазақтың өз тәуелсіз елі бар қазақтың желбіреп тұрған төбесінде көк туы бар қазақтың ата заңы бар қазақ өз бауырын қасқырға талатып қойып қарап отырмайды қытай билігі осыны ұққаны жөн әйтпесе қытай өзінің батысқа шығар жолын өзі жауып алмасына кім кепіл құрметпен жазушы құнанбай бәйженұлы менің ватсап телефоным сегіз жеті жүз қырық жеті екі жүз